Бір күні Бермуда картасында махаббат оқиғасы жүрді. Және де осы кезде Нуб қабырға сүйкеніп тұрып бір нәрсені байқап қалады. Нуб ең басында түсінбей, дұрыстап тұрып фокусировка жасап қарап қалса, сөйтсе оның болашақ қатыны екен. Болашақ қатын тыныш кетіп бара жатыр. Ал Нуб болса, ё-моё, мынау болашақ қатын емес пе? Кеттім, алып кетемін бар. Мынау машинаны алдында новыйдан сатып алып едім, ақша да охуя жинадым, бірақ базар жоқ. Рөлін қараса, газын қараса, ебать, ауырады ғой. Кеттім, ал алып кетейін қатын, сосын баратын жеріне дейін жеткізіп тастайын. Өй, ана, сен мынау не деген шал өзі? Что за флешпан немене себелені? Әлде мен жаймен жүріп баратырмын ба? Жоқ, мен қатты жүріп баратырмын. Мынау шалдың просто супер күштері бар. Е, шал мына, құрып кет бар жолымнан, неғып тұрсың? Менікі машина ғой қанша дегенмен де. Түсіндің ба, алдыма шықпа енді ешқашан. Ой, ешек. Е, қатыным, күте тұр. Кір машинаға, кеттік. Баратын жеріне дейін апарып тастайын. Иә, иә, қазір мінемін. Опа, Раушангүл, Эваға сыйлау керек. Е, мінгізсей? Кә, күте тұр, күте тұр. Бір минут. Опа, анау Раушангүл енді Эваға берейін. Иісіне, ё-моё, кайф қой мынау. Чё там, Эва, дайынсың ба? Блин. Давай, бас. Дұрыс емес қой бұл, әділ емес қой. Эва, кетпеші, өтініш. Жоқ, қаяққа кетіп қалдың? Мен сен үшін осы машинаны сатып алдым ғой. 10 жылдық өмірім бостан босқа кетті ма енді? Міне ал, сен кесірінен машинам дөңгелегі түсіп қирап қалды. Ох, бәлә, мына жақта Нубас мынаны өлтіріп тастау керек. Асықпай тығылып барайын ал қасына мынаны. А? Мынау немене істеп әлі тағы? Жоқ, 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 жоқ. Бля. Мә, мен өміріммен депрессия болатын болды ғой. Қаяққа кетіп қалған мынау екеуін таппай қалдым ғой. О, мынау не тағы? Мына жақта жүр ғой мынау екеуі, не істеп жүр өзі, ё-моё. Ренжіп қалдым мен Эваға, құрып кетсін. Кроносты көрсетіп жатқанын қара, өзінше приемдар жасап. Опа, опа, Эвадан қара, оп, мәш, через деп ғой, ё-моё. Мә, Кронос күшті. Эваның қара, ана жақта Нубасшы қарап тұр ғой бізге. Кронос, мынаны қара, мынаны осылай тебе аласың ба сен, братишканы? Көрдің ба, қалай тебетінді? Бергіші Нубасны. Тоқта, тоқта, Кронос. Ашуланбай қой, кеттік одан қайта үйге қайтайық. Иә, иә, үйге кеттік сол. Малдар. Айбай, шын аяғым. Ё-моё, чё-то аяғым сындырып алған сияқтымын мен, еба, бастамай қалдым ғой даже. Ай, бля, үйге қайту керек тез, тез. Блин, мынау шал әлі жүр ма мына жақта? Ей, Эва, мынаны қара, короче, мынау менің үй жануарым және де досым. Мына қарап қой, танысып қой, короче, бұл панда. Очки бар платный ғой. Мә, не деген күшті, қандай пушистый едің. Молодец, досым. Ема, мыналар өздерінің үй жануарларын таныстырып жатыр ма бір-бірімен, немене себелені? Қазір. Йо, Кронос, мынау питомец қандай күшті. Немене жер сілкінісі болып жатыр ма, қалай өзі? Е, мынаны қараңдар, е, мынау менің досым және де үй жануарым. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар, ей? Ё-моё, Кронос қашты ғой. Уф, уф. Түсінбедім, немене себеле өзі? Е, Нубас, ананы қара, ана жақта мен қарсыласым жүр ғой ана. А, мен көтін айыруым керек барып, давайсың, короче. Нубас, қайда кетіп қалдың, чё-то? Уф, ё-моё, ой, блин, құршы сен, шал. Оп, опа, еба, дерзкий ғой мынау, әдемі шанс қой. Эва бір өзі тұр екен, қазір қасына барып, әдемілеп флирт жасап, короче, подкат жасап алайын ал. Чё там, Эва, дайындал, мен красавчик бара тұр саған қарай. Еп, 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 братишка, қалай қадалып отырсың, без обид, я ма, бірақ? Е, мен Эваға кеттім, давай, короче. Е, күте тұр, мен де баратырмын соған қарай. Авиапосылка алдына. А, авиапосылка? Е, Кронос, давай, короче. Бля, анау не бәле, стена ма тағы? Е, е, құтырмасайшы, кетші, мен баратын Эваға. Құр, е, мен барам бірінші, ең бірінші онымен мен танысып алдым. Ё-моё, мынау екеуі мен үшін қырылып жатыр ма? Қандай күшті еді, мен красавица болғанмын ғой. Нубас, құры деме. Кете құр, е, Кронос. Малсың ба сен, неғып қадалып келе жатсың маған қарай? Ей, Нубас, бля, Эва менікі ені. Кронос, көттің қышы, анау қызды қарасайшы одан қайта. О, еба, мынау красавица ғой еді. Фигурасын қарасайшы, ебать. Мә, мынау екеуінің қайсысы мықты екен, және қайсысы маған бірінші келеді екен, көрейік ал. Ей, тез-тез келсеңдерші. Ей, ей, не болып кеттім мен, неғып айналып кеттім мыналар, ей, түсінбедім чё-то. Ей, Ева, чё там, көңіл күйің түсіп кетті ма? Біз айналып кеткен еді, хе. Мен, короче, анау Кроносты алдап кеткенсің ғой. Түсініп тұрсың ба? Жақсы көремін мен сені. Ой, Нубас, мен де сені жақсы көремін. Алдыңғыларым үшін кешір. Иә, иә, кешірем ғой. Сен қазір мен сыйлығымды қабыл ал, иә ма? Міне саған сыйлық, ұстай ғой. А? Ей, Нубас, мынау посылка ғой. Ештеңе етпейді. Зато екеуміз де бірге астында қалдық, және де осы бақыт емес па? Е, шал, қайтар анау қызды деп қуасың ба, не алып кеттің оны? Забить, Кронос.